Торпақтар, қыркүйек айындағы ең маңызды бұл Бикеш белгісінде жаңа айдың толуы болады. Ең жер белгісінде, сіздер де жер белгісіне жатасыздар, торпақтар. Материалды дүние, ақша, қаржы, пайда келетін істерменен бір ай бойы айналысасыздар. Әрі ең маңызды деген ай тұтылу болады балықтар белгісінде. Қоғамға шығу, бір интернет немесе ақша табу, қаржы табу, достар, бір коллективтер, орталар, сол жерлерде бір аяқтау кезеңдеріңіз болады және бұл 2 жылға созылады сіздерде. Мысалы, ең бір достығыңызды, е, бір махаббатыңызды аяқтауыңыз мүмкін, бір некеден шығуыңыз немесе бір оқуыңызға кірісіп, соны да аяқтайсыз. Ең маңызды деген негізі қарым қатынас белгісінде көп бір сүзгіден өткізетін ай тұтылудың алдындағы осындай уақыттарыңыз болады. Себебі сіздердің Венера ғаламшарларыңыз осы жерде көп аспектілерге бірінен кейін бірі бір көңілдеріңіз көтеріледі, бір түседі, керемет жаңағы жарқын шақтарды өткізесіздер, таныстықтар көп болады, және сонымен қатар түсініспеушіліктер де кезеңі, бірін біріне кәдімгі жаңағы жоғары шығып, төмен түсіп, көңіл күйлеріңізде осындай кезеңді өткересіздер сентябрь айында. Себебі ай мен күн тұтылуы осы көп аспектілер бар, көп ғаламшарлар кері бұрылыста. Әрі бұрынғы бір істеріңізбен айналысуды, иә, қызық емес деген өзіңіздің бір керемет қолыңыздан келетін бір ісіңізді де, талантыңызды да жүзеге асырып, соны жарыққа шығаруды немесе сонымен қаражат табуды, немесе жай ғана соған көңіл бөлуді де қолдарыңызға алуларыңыз мүмкін. Және бұл 2 жылға созылатын болады. Бұл сіздің қолыңыздан өте жақсы келетін, өзіңіз бір жақсы түсінетін сондай іс немесе бұрынғы сондай адамдар, бұрынғы жұмыс орындарыңызға қайта оралуларыңыз мүмкін. Қажет емес деп, иә, біраз жылдар тастап кеткен мамандықтарыңызға қайта ораласыздар. Әсіресе бұл мына сентябрьдің 18-інен соң, себебі күн мен ай тұтылу келе жатыр. Соның алдында осындай бір енді оралмаймын деген бұрынғы істеріңізге ораласыздар, оралмаймын деген қарым қатынастарыңызға, құжаттарыңызға, махаббаттарыңызға, балаларыңызға, некедегі бұрынғы, иә, әйтеуір сондай кезеңдеріңіз болады. Әрі ең маңызды бұл сіздердің белгілеріңізде Уран ғаламшары тұр. Уран 2018-ден бастап тұр, 2026-да барып сіздерді босататын болады. Қиыншылықтар кезең сонда аяқталады.